Сәлеметсіздерме, құрметті президиум мүшелері және конференцияға қатысушылар. Мен тақырыбым ұлпалы препараттың физика-химиялық құрамын анықтау. Яғни ол біз мал шаруашылығын өркендетудің негізгі міндеті ол мал өнімдерінің бағасын жоғарылату және сиырлардың репродуктивті қызметін белсендіріп, мал басын көбейтіп, сапасын жақсарту болып табылады. Осыған байланысты сиырлардың өндіру қызметін ашарлаған кезде қысырлық пен бедеулік байқалып, олардың төл әкелуі төмендейді. Қазіргі кезде мал шаруашылығында көп шығын тудырады және бір қатар ауруларға кездеседі. Және оның ішінде біз қарастырып отырған, мысалы менің тақырыма байланысты, бұл шудың кешеуілдеуінде өте экономикалық зиян алып келеді. Және де тағы да бір мәселе, бұл сүтті бағыттағы мал шаруашылығына кедергі келтіретін бір себеп, бұл туу кезінде және туудан кейінгі аурулар, соның ішінде жиі кездесетіндері шудың кешеуілдеуі, эндометриттер, жатырдың субинволюциясы сияқты ауруларда гинекологиялық патологияларға ұшырайды. Және де бұл төлдеу кезінде профилактикалық шаралар жүргізіп отыру өте аса маңызды рөл атқарады. Осы таңда биологиялық белсенді ұлпалы препаратты қолдану маңызы артып келеді. Ол өз кезегінде жануарлар ағзасының тұрақты резистентілігін арттырады. Біздің келесі слайдта біздің зерттеу мақсатымыз ретінде ұлпалы препараттың физика-химиялық құрамын анықтау болып табылады. Соған орай біз келесі мәселелерді қойдық. Ол бірінші ұлпалы препаратты дайындау, екінші ұлпалы препаратты хроматографиялық әдіс арқылы зерттеу және үшінші ұлпалы препаратты биохимиялық көрсеткіштерін анықтау болып табылады. Бұл ғылыми жұмыс 2015 жылы Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университетінің ветеринарлық медицина кафедрасының зертханасында және физика және химия кафедрасының биологиялық белсенді заттарды физика-химиялық зерттеу әдістері ғылыми зерттеу зертханасында, сонымен қатар биотехнологиялық орталықтарда жүргізілді. Ұлпалы препаратты дайындау үшін біз плацента амнион қабатын алдық. Даярлау әдісі Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университетінің ветеринарлық медицина кафедрасының ғалымдары ұсынған әдісті қолданып дайындалды. Дайын болған ұлпалы препараттың физика-химиялық құрамын анықтау үшін электрофорез және хроматография әдістері қолданылды. Сондай-ақ ұлпалы препараттың pH анықталып, тышқандарға улылығы мен зиянсыздығына тексерілді. Препараттың pH көрсеткіші 7-ге тең болып, яғни бейтарап екені анықталды. Сонымен қатар зиянсыздығын анықтау үшін 5 зертханалық ақ тышқанға егіліп, әрқайсысының жаңағы зерттеп, зиянсыздығы жоқ екенін анықтадық. Препараттың құрамындағы амнион қабатынан жасалған препараттың ақуызды құрылымын және молекулалық массасын анықтау үшін біз тікелей электрофорез, яғни 12,5% полиакриламилді гелде жүргізілді. Нәтижесінде ұлпалы препараттың құрамында 15 килодальтон молекулярлық масса бар екені анықталды. Және де препараттың құрамында амин қышқылдарын анықтау үшін хроматографиялық жүргізілді. Келесі слайдта. Бұл слайд бойынша, осы кесте бойынша қорытынды айтатын болсам, біз анықтаған ұлпалы препараттың құрамында глутамин, пролин, аспарбин қышқылы, цистеин, және валин, изолицин амин қышқылдары анықталды. Соның ішінде физика-химиялық әдіспен жүргізілген зерттеу нәтижесінде алғашқы рет ұлпалы препараттың құрамында алмаспайтын валин және изолицин альфа-амин қышқылдары бар екендігі анықталды. Сонымен қатар ұлпалы препараттың құрамында алмасатын глутамин, пролин, аспарген қышқылы және цистеин альфа-амин қышқылдары бар екендігі анықталды. Келесі слайд. Ұлпалы препараттың құрамындағы биохимиялық көрсеткіштерін анықтау үшін біз өзіміздің кафедрада орналасқан биохимиялық анализатор бар. Бұл Biohim FS200 аппаратымен анықтадық. Соның нәтижесінде біз элементтерді анықтадық. Мынау аппарат арқылы мынандай кеседе көрсетілген кальций, магний көрсеткіштерін анықтадық. Яғни бұл біздің да жаңағы амнион қабатынан дайындалған ұлпалы препараттың құрамында осы заттардың бар екенін анықтадық. Келесі слайд.
қортындылай келе амнион қабатынан жасалған ұлпалы препараттың химиялық және биохимиялық құрамдары анықталды. Сонымен қатар олардың организмге әсері қандай екені біздің диссертациялық жұмысымызда жалғасуда. Назарларыңызға рахмет. Рахмет.